Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге мен Жайна, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін достар біз осындай өте дәмді әрі өте көлемді биік болып шығатын қызыл мақпал тортын дайындайтын боламыз. Орысша красный бархат. Барлық құрамдар описаниеда болады. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Менің соңғы 5 видеоға кіріп қарап кетсеңіздер болады. Өте оңай болып шығады бұл қызыл мақпал торты. Барлық адам дайындай алады. Ең бастысы бізге краситель, яғни осылай қызыл қанық түсті шығаратын краситель керек болады. Видеоны соңына дейін қараңыздар, менімен бірге болыңыздар. Ең бірінші біз құрғақ тұсымызда пеште ерітілген сливочный маслымызды құямыз. Одан кейін оның үстіне видеода көрсетілгендей жұмыртқаның сарыуызын ақуызына ажыратып алып, ақуызын салып, оларды жақсылап миксермен араластырамыз. Одан кейін сарыуызымызды салып жібереміз. Барлығын жақсылап миксермен араластырып, видеода көрсетілгендей етіп, қантымызды себелеп салып, бұл массамызды да жақсылап араластырамыз. Одан кейін бұл массамызға күнбағыс майын құятын боламыз. Қайтадан барлығын жақсылап араластырамыз. Біздің жұмыртқалы массамыз дайын. Енді осындай құрғақ ыдысқа біз ұнымызды, какаомызды, сода қопсытқышымызды салып, жақсылап венчикпен араластырамыз. Бізде осындай сұрғылттау түс шығу қажет. Құрғақ массамызды араластырып болғаннан кейін біз видеода көрсетілгендей осындай кәсеге сүт немесе кефир, яғни айран құйып алсаңыздар болады. Мен сүт алдым. Және де сүтке кішкене лимон қышқылын саласыздар. Енді біз осындай қызыл жаңағы көрсетілген красителімізді сүт екеуін араластырып аламыз. Одан кейін жұмыртқалы массамызға осылай видеода көрсетілгендей етіп, аз-аздан құрғақ ингредиентіміз салып отырып, одан кейін оның үстіне кішкене шамалап осы сүтпенен краситель араластырған массамызды құйып отырып, миксермен жақсылап араластыра отырамыз. Осы үдерісті қайталай береміз. Мінекей мен болып қалдым. Енді осы шыққан массамызды біз осындай видеода көрсетілгендей етіп, кәселерге құйып аламыз. Егер де сіздер осылай кәселерге құйып алсаңыздар, онда біздің қызыл мақпал тортымыздың корждары бірдей көлемді әрі биік болып шығады. Енді біз осындай табамызды пергаментный қағаз астына салып, одан кейін сливочный маймен майлап, осылайынан дайындап қоямыз. Енді біз осы кәседегі массамызды осы табамызға құятын боламыз. Осы коржымызды 180 градуста 20-25 минутта пісіріп аламыз. Осы үдерісті барлық корждармен қайталап шығамыз. Мінекей достар, менде осындай корж дайын болды. 3-еу. Әзірге 4-шісі менде пеште пісіп жатыр. Мен енді осылайна жан-жақтарын кесіп алатын боламын, себебі жан-жақтары қатты болады, және де бұл бізге қазір әсемдеуге қажет болады. Беттерін осылай әсемдейтін, яғни түзулейтін боламын. Бұл маған да керек. Енді біз осы жаңағы кескен үгітінділерімізді осылайнан қолмен үгітетін боламыз. Енді мен осылай салафанға кремді салып алдым. Осылай маған ыңғайлы болады. Енді біз осылайнан видеода көрсетілгендей етіп кремімізді жағып шығамыз. Менде 4 корж шықты. Өте биік әрі көлемді болып шығады. Мен ең бірінші бетіне осылайнан әсемдедім. Бұл өздеріңіздің фантазияларыңызға байланысты. Жаңағы менің ұнтақтарымды осылайнан септім. Мінекей достар, менде осындай өте дәмді әрі өте көлемді қызыл мақпал торты шықты. Бұл рецептіні
міндетті түрде дайындап көріңіздер. Өте жұмсақ әрі өте керемет болып шығады. Дәмі маған ұнады. Оригинал рецепт. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Және де видео ұнаса, жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Бұл видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма келіп кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.